армыстар арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге Дана Сәлімқызы. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жарымжан адамдардың жүріп тұруына қаншалықты жағдай жасалған. Нұротандықтар жуырда жүргізген бақылау шарасын қорытындылады. Ағалы інілі екі ер адам түтінге уланып қаза тапты. Петропавлдағы жұмысшы кентінде үйден өрт шықты. Балықтарға ауа керек, өңірдегі су қоймаларында аэрация жүргізіліп жатыр. Азаматтардың еңбек құқықтарының сақталуы өңір прокурорларының бақылауында. Қадағалаушы орган өкілдері 2019 жылдың 12 айында атқарылған шаруаны қорытындылады. Алқалы отырысқа аймақ басшысы Құмар Ақсақалов та қатысты. Жиында уақытылы төленбейтін жалақы мен өндіріс кезінде алынған жарақаттарды жасырып қалған кәсіпорындар туралы айтылды. Мәселені біржақты етуде мемлекеттік еңбек инспекциясының қызметкерлері мен полиция департаментінің өкілдері қоян қолтық жұмыс істемейді. Прокурорлар облыс әкімі аппаратымен бірлесіп жүргізген сараптама нәтижесі бойынша дәл осындай ұйғарымға келіп отыр. Отырыс барысында олқылықтар жойылып, еңбекақының төлеу бойынша жұмыстарға қарқын қосу қажеттігі сөз болды. Есік алдында пандус бар, бірақ оның өзі талапқа сай емес. Ішке әзер дегенде күш салып кірген мүгедек адам ары қарай қалай көтеріледі? Облыс аумағындағы нысандардың 1700-і мүмкіндігі шектеулі адамдарға бейімделген дейді бейінді басқарма мамандары. Алайда көбісінде арнайы қондырғылар жарымжандар үшін ыңғайлы емес. Қоғамдық көлікке кіруде арбаға танылған азаматқа қиындық тудырады. Аталған олқылықтар қашан қалыпқа келтіреді? Нұр Отан партиясының жергілікті өкілдері жуырда жүргізген мониторингтік шараны қорытындылады. Адамның бейнесі табиғаттың көркем көріністері мен қиялға толы әлем. Елена Шаламованың қаламынан туған суреттердің барлығы бір-біріне ұқсамайды. Әрқайсының өзіндік ерекшелігі бар. Мәселен, мына бір шығармасында ол орман жануарларын бейнелеген. Ал мына бір суретте саңырау құлақ теріп жүрген әкесін салыпты. Суретші қыздың жалғыз қамқоршысы әкесі. Анасы бірнеше жыл бұрын дүниеден озған. Маған достарымның, жақын туыстарымның және табиғаттың суретін салғанын айт. Қағаз бетіне кекездері қиялымда елестеткен дүниелерді бейнелеймін. Туындыларымды ең бірінші әкеме көрсетемін. Елена Шаламова дүниеге келгенде ерінде косметикалық ақау болған екен. Әкесі кемістікті емдеу үшін Мәскеуге дейін барады. Алайда дәрігерлер оны түзей алмаған. Уақыт өте жағдай тіптен нашарлай бастайды. Елена 4 жасқа келгенде аяқ қолы сыздап, кенеттен тырысып қалатын болыпты. Кейін мамандар оған құздамалық полиартрит диагнозын қояды. Ол кездері медицина қатты дами қоймағандықтан дәрігерлер қауіпті дертке шипа таба алмаған. Десе де Елена Шаламова қиындыққа қарсы тұрып мерге деген құштарлығын жоғалтпайды. Болезнь прогрессировала. Қызым 4-ші сыныпқа дейін мектепке барып жүрді. Кейін денсаулығына байланысты үйде отырып білім алуына тура келді. Лена өте зерек болып өсті. Бойындағы қабілеттерін өз күшімен дамытып отыратын. Елена сурет салудан бөлек өлең жазғанды да ұнатады екен. Бүгінде өзінің туындылары топтастырылған 3 кітабы жарық көріпті. Сондай-ақ нәзік жанды мәдени іс-шараларға қатысып, қойылым, түрлі концерт пен көрмелерді тамашалағанды жаны сүйеді. Алайда дертінің салдарынан қозғалуы қиын. Сол себепті әсіресе қыз кезінде үйде отырады. Жалғыз алданышы сүйікті ісі. Сыртқа шыққанның өзінде арбамен діттеген жерге жетуі қиындық тудырады. Жеткеннің өзінде кейбір нысандарға әзер кіреді, өйткені ондағы пандустар талапқа сай етіп орнатылмаған. Ал кей жерлерде ондай дүние тіптен жоқ. Библиотека Сәбита Мұқанова. Сәбит Мұқанов атындағы кітапханаға қыс кезінде кіру қиын. Өйткені ондағы пандустың үсті өте тайғақ. Ал басқа жерлерде арбаның өтуіне арналған дүниелер жоқ. Сондықтан қызым мәдениет ошақтарына жылына тек 2-3 рет қана барады. Осыдан 3 жыл бұрын өңірде Нұр Отан партиясының тарапынан мониторингтік топ құрылған болатын. Ұйым мүшелері өңірдегі нысандардың мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қол жетімділігін бағамдайды. 3 жылдың ішінде 3000-ға жуық тексеріс жүргізіліпті. Жалпы облыс аумағында мүгедектерге бейімделген 1700-ден астам нысан бар. Теннисный центр без проблем, он у нас полностью доступен. Мәселен, теннис орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналып барлық жағдай жасалған. Одан бөлек Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрына да мүгедектер қиындықсыз кіре алады. Алайда Сәбит Мұқанов атындағы қазақ сазды драма театрының тек бірінші қабаты ғана мүгедек адамдарға бейімделген, ал екінші қабатына арбамен көтеріле алмайсың.
Мұндай олқылықтарды қоғамдық көліктерде де байқауға болады. Қалада тұрғындарды тасымалдауға арналған 300-ге жуық автобус бар. Десе де оның 12-сі ғана мүмкіндігі шектеулі жандарға бейімделген. Алайда оның өзіне тиісті ережелер сақталмапты. Мәселен, кей автобустағы батырмалар жұмыс істемейді. Қалада осыған ұқсас кемшіліктерді тізбектей беруге болады. У нас автовокзал это супер, там уже просто. Сапаржай мүмкіндігі шектеулі жандарға бейімделген. Алайда мониторинг барысында кейбір талаптардың сақталмағаны анықталды. Осының өзі жарым жандарға бірталай қиындықтар туындатады. Одан бөлек кейбір қоғамдық орындарда орнатылған шақырту түймелері жұмыс істемейді. Айта кете, қазір облыс орталығында жаңа қазақ театры салынып жатыр. Мәдениет ошағында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналып, тиісті жағдайлар жасалмақ. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Шырт ұйқыдағы ағайынды екі ер адам түтінге уланып, мерт болды. Петропавлда тағы бір өрт оқиғасы тіркелді. Бұл жолы қызыл жалын төрт үйлі баракта бас көтерген. Салдарынан 74-ші және 78-ші жылы туған қала тұрғындары қаза тапты. Толырақ Маржан Қасымбек баяндайды. Өрт түнгі сағат бірлер шамасында басталған төрт үйлі барактың бір бөлігінде 46 жастағы ер адам мен оның 42-дегі інісі тұрған. Отты ең бірінші болып көшеде жүрген бөгде біреу байқап, көршісі Гүлжан Имановаға хабар берген. Ол бірден ұйқыда жатқан басқа да көршілерді оятып, өрт сөндірушілерге қоңырау соғыпты. Келін балам үйде кухняда тұрған бір тартылдатады деді. Шыққан балам айтады, мама бір тартылдатады, шықсақ жігіт бір итмен гуляйды деп жүр екен, соны айтады. Маған дүйес ашаң үйі күйіп атыр деді. Сонын шықтық. Бәріміз көршілер побежалы, балам келдің, бәріміз көршілерді оятып шақырттық. Құтқарушылар оқиға орнына 7 минутта жетеді. Бірден 10-ға жуық адамды қауіпсіз жерге көшіріп, үйлердің ішінен 2 газ балонын сыртқа шығарған. Өкінішке қарай ұйқыда жатқан ағалы інілі түтінге уланып, мерт болды. В ходе тушения пожаров. Өрт сөндіруге 3 техника мен 13 құтқарушы жұмылдырылды. Қызыл жалынды сағат бірден 20 минут кеткенде ауыздықтадық. Үйдің верандасы, төбесі мен ас бөлмесі толығымен жанып кетті. Дәл қазір мамандар оттың шығу себебін анықтап жатыр. Арнайы құралдың көмегімен өрттің электр тізбегінің қысқа тұйықталуынан орын алмағандығы белгілі болды. Тілсіз жау марқұмдардың отты дұрыс қолданбау салдарынан пайда болса керек. Айта кетейік, жыл басынан бері облыс аумағында осымен 77 өрт оқиғасы тіркеліп отыр. Тілсіз жаудан 11 адам ажал құшты, оның екеуі бала. Құтқарушылар солтүстік қазақстандықтарға қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауды қатаң ескертеді. Оған қоса алдағы демалыс күндері жер үй тұрғындарын арнап, рейд шараларын ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Жыл басынан бері өңірдің тәртіп сақшылары кәмелетке толмағандардың арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу үшін 68 рейд өткізіпті. Шараның нәтижесі бойынша 28 жас өспірім есепке алынған. Мұндай жұмысты полиция қызметкерлері мереке күндері қарсаңында тағы да күшейтті. Мақсат түнде көше кезген жас өспірімді жазалау емес, тәртіпке шақыру, ата-анаға балаларының тәрбиесіне көңіл бөлуін меңзеу. Көшелер, аулалар, дәмхана мен компьютерлік клубтар әр кеш сайын жастардың басым бөлігі уақыттарын дәл осы жерлерде өткізеді. Араларында 18-ге толмаған жасөспірімдер де болады. Полиция қызметкерлері де бұл жерлерге жиі барады. Көңіл көтеру үшін емес, әрине, тәртіп сақшыларының мақсаты құқық бұзушылықтарға жол бермеу. Күн сайын түнгі 11-ден кейін заңды өкілдерінсіз жүрген жасөспірімдерді анықтау бойынша рейд шараларын өткіземіз. Егер кәмелетке толмаған ұл-қыздар алғаш рет ұсталса, ескерту жасалады. Бір жыл көлемінде заң бұзушылық қайталанатын болса, заңды өкіліне 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл саламыз. Полиция қызметкерлері 3 сағаттың ішінде 3 жасөспірімді ұстаған. Кәмелетке толмағандар 11-ден кейін де көңіл көтеріп қыдыруға бел болған екен. Үйлеріне олар ата-аналары мен бірге қайтты. Тәртіп сақшылары бұл жолы тек ескерту жасады. Сен кәмелетке толмағансың әлі. Толық неше жасың қазір жасың? 17. 17? Қашан толасың сен? 6 май? 6 май. 6 май. 11-ден кейін саған шығу болмайды. Жасөспірімдер тарапынан заң бұзушылыққа жол бермес үшін өңір тәртіп сақшылары күн түн демей еңбектенуде. Жыл басынан ортақ тәртіпке бағынбаған 609 азамат жауапкершілікке тартылыпты. Оның ішінде балалары түнгі уақытта үйлерінде болмаған 360 ата-ана бар. Көңіл көтеретін орындардан бөлек ювеналды полиция тәртібін ашар балалардың әке-шешелерін де тексереді. 2 айдың ішінде мұндай 162 ата-ана жауапкершілікке тартылды. Эльмира Сыдуақасова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Жерлеу рәсіммен айналысатындардың жұмысы жетін назарда. Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері қаладағы христиан зиратына барып, сол жерде қызмет көрсететін кәсіпорынның жұмысын тексерген. Нәтижесінде мамандар жерлеу рәсіміне қатысты бағаның негізсіз белгіленуін байқаған. Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері жуырда түрлі салаларда 8 мониторингтік тексеріс өткізген. Соның ішінде жерлеу рәсімімен айналысатын компаниялардың да жұмысын жіті назарға алыпты. Себебі қазіргі таңда жерлеу рәсімі бизнеске айналып, марқұмды ақтық сапарға шығарып салудың өзі қымбатқа түсетін болған. Біздің қызметкерлеріміздің бірі жуырда жасырын сатып алушы болып, қаладағы жаңа христиан зиратына барды. Ол сондағы жұмыс істейтін адамдарды сөзге тартып, жерлеу орны қалай анықталады және жақсы деген орынның құны қаншаға түсетінін сұрастырған. Ондағы қызметкер жайлы орындарды көрсетіп, құны 73 мың теңге деп жауап берген. Сонда 73 мың теңгенің ішіне не кіреді? Біріншіден жайлы орын, жерді қазу және марқұмды көму рәсімдері. Бірақ заңға сәйкес елімізде жерлеу үшін 6 шаршы метр тегін беріледі. Дәл осы норманы кәсіпкерлер бұзбаса да жерлеу орнының алыс жақындығына қатысты бағаны өзгертетін көрінеді. Оның үстіне жерлеу рәсімімен айналысатын мамандардың сөзінше, егер манағы 73 мыңның үстіне тағы 10-15 мың теңгені қоссаңыз, жерлеу орнын зираттың кіреберісіне жақын маңынан алуға болатынын айтқан. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінің айтуынша, жерлеу қызметтерін ұсынатын кәсіпорындар белгілі бір орган өкілдерімен байланыста болатын көрінеді. Әйтпесе адамның қайтқаны туралы туыстары ақхалаттылардан емес, жерлеу рәсімімен айналысатындардан естіген жағдайлар да кезігіпті. Қазаны естірту арқылы өз қызметтерін ұсынған. Айта кетейік, Петропавл қаласының аумағында 2 христиан зираты бар. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, үйдің маңын қардан тазарту жұмыстарына тұрғындар жауапты. Алайда арнайы техниканы жалдау арзан дүние емес. Осы орайда Абай көшесіндегі үйлердің бірінде тұратын жерлестерімізге тұрғын үй инспекциясы бөлімінің мамандары көмектескен. Толырақ келесі бейнематериалда. Өзгеден емес, өзіңнен баста. Абай көшесіндегі үйлердің бірінің тұрғындары қолдарына күрек алып, ауладағы қарды аршып жатыр. Бас аяғы ұшақ адам болса да, бұның өзін бір ұйымшылдық деп айтсақ артық етпес. Өткені кей уақытта көпқабатты баспаналарда тұратын жұмыс басты жандарды есік алдын тазалауға жұмылдыру қиындау болып жатады. Живу тут уже я 10 лет. Осында тұрып жатқаныма 10 жылдай болды. Өзімнің 2 балам бар. Олар аулаға шығып ойнайды. Әрі қариялар орындықтарға отырып, таза ауамен тыныстайды. Өзіміздің ғана емес, өзгенің де жеңіл жүріп тұру үшін ер азаматтар жиналып, қарды бірге аршып жатырмыз. Қар көп, ал оны тазалау бірер минуттық емес, бірнеше сағаттық жұмыс. Қуыс-қуыста тығылған ағылпа ортаға қарай лақтырылды. Енді үймені техникаға артып, сыртқа шығару керек. Осы ретте пәтер иелері кооперативі тұрғын үй инспекциясына жүгінген. Работаю здесь с августа 2018 года. Жұмыс көп. Өзім төрайым болып, былтыр тамыз айында ғана сайландым. Маған беріліп отырған аумақ үлкен, шамамен 2000 шаршы метрді құрайды. Коммуналдық кәсіпорын тарапынан ауладағы қар тазалау жұмыстарына 10 адам мен 3 техника жұмылдырылды. КСК неоднократно обращалась. Пәтер иелері кооперативінің төрайымы жағдайды айтып, біздің бөлімге жүгінді. Бұл азаматша өз ісіне зор жауапкершілікпен қарайды. Жүктелген міндетті уақытылы орындап тұрады. Сол себепті біз де қажетті деген қызметкерлермен қамтамасыз етіп отырмыз. Сөз соңында айта кетсек, егер пәтер иелері кооперативінің төрайымы қар тазарту жұмыстарына жауапты кәсіпорындарға тікелей жүгінсе, бұл қызмет ақылы болады екен. Яғни шамамен 70 мың теңге тұрар еді. Ал инспекция бөлімінің араласуымен бүгін бұл шаруа 40 мың теңгеге тындырылды. Ақтолқы Солтанханқызы, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна. Өңіріміздегі көлдерде аэрация жұмыстары жүргізілуде. Қыс уақытында мұз астындағы балықтардың жаппай қырылып қалмау үшін су қоймалары оттегімен байытылады. Оған 150-ден аса адам мен 50 шақты техника жұмылдырылған. Бүгінге дейін мамандар 30-дан аса көлді ауаландыру жұмыстарын жүргізіп үлгеріпті. Толырақ тілшіміздің бейнематериалында.
Облысымызда көлдерді ауаландыру жұмыстары жалғасуда. Бұл іске 150-ден аса адам мен 50 шақты техника жұмылдырылған. Көктемге дейін мынадай қондырғылар өзінен мыңдаған тонна су өткізіп, оны оттекпен байытады. Мұндай процедура өңірлік су қоймаларында жыл сайын жасалып тұрады. Себебі қыста көлдің бетіне қалың мұз қатып, судағы оттекпен көмір қышқыл газы алмаспай қалады. Бұл балықтардың қырылуына әкеп соқтыруы мүмкін. Сол себепті дер кезінде аэрация жасаудың маңызы зор. При помощи измерительного прибора оксиметром. Қазір мұздың қалыңдығы 60 сантиметрден асады. Біз алдымен суға оксиметр деп аталатын құрылғыны батырып, судың ішіндегі оттегі мөлшерін тексереміз. Егер көрсеткіш аз болса, ол жерге аэрация жұмысын жүргіземіз. Судағы оттегінің құрамы ең аз дегенде литріне 2 миллиграмм болуы тиіс. Мамандар тест өткізгеннен кейін мұзды бірнеше жерден тесет. Кейін оның бетіне осындай мата помпа деген құрылғыны орналастырып, су сорғыза бастайды. Машина суды бүркі әдісімен оның құрамын тіршілік үшін ең қажетті зат оттегімен байытады. Нехватку кислорода можно определить еще и визуально. Суда оттегінің жетіспеуін арнайы құрылғысыз-ақ білуге болады. Мәселен, мұзды тескен кезде одан өзгеше иіс шығуы мүмкін. Өйткені қыста суда өмір сүретін планктондар мен түрлі микроағзалар ауа жетіспегендіктен жоғары қарай көтеріледі. Тіршілік көзін маңызды элементпен байытудың басқа да түрі бар. Мұзды ойып, оған қамыс түтікшелері орнатылады. Бұл ескі әдіс, бірақ сонда да тиімді дейді мамандар. Облысымызда 491 көл мен су қоймалары бар. Олардың 332-сі балық шаруашылығы субъектілеріне тіркелген, ал қалғандары резервте. Тереңдігі 2 метрден аспайтын көлдерге аэрация жасамаймыз. Ол жердегі балықтар ауланып, тұрғындарға сатылады. Солтүстік қазақстандық көлдерді оттегімен байыту наурыз айының соңына дейін мұздың көбесі сөгілгенге дейін жүргізілетін болады. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Рашида Нелюбина көлік тізгіндеп жолаушы тасымалдаумен айналысады. Нәзік жандының жүргізуші болып жұмыс істеп жүргеніне 6 жылдан астам уақыт өтіпті. Ол күніне 30-ға жуық адамды діттеген жеріне жеткізеді. Толығырақ Маржан Қасымбек тарқатсын. Гидроусилитель руля могу пополнить жидкостью. Это не проблема. Жидкости могу все. Если клемма отлетела, там не проблема взять ключик, отвинтить его, прочистить. Қалада автобус тізгіндеген әйел жалғыз, ал темір тұлпар басқаратын әзік жандыларды жиі кездестіруге болады. Рашида Нелюбина такси жүргізушісі болып жұмыс істейді. Іске кіріспес бұрын машинасындағы жанармай көлемін тексереді. Салон ішіндегі тазалықта басты орында. Кірлеген жерлерін сүртіп тазалап алады. Міне бәрі дайын. Енді жолаушыларды тасымалдауға болады. Начала я работать. Жүргізуші болып жұмыс істеп жүргеніме биыл 6 жыл толды. Өзім колледжді аспаз мамандығы бойынша бітірдім. Дипломымды қолға алған соң сатушылықтың да шет жағасын байқадым. Кейін такси жүргізіп көріп едім, бірден ұнады. Рашида Нелюбина күніне шамамен 30-ға жуық адамды діттеген жеріне жеткізеді. Нәзік жанды әсіресе жаз айларында жұмыстың қыза түсетінін айтады. Сол уақыттары кейде таңғы 8-ден кешкі 12-ге дейін темір тұлпармен жолаушыларды тасымалдайды екен. Ал қыста тұрғындар көбіне аязды күндері немесе бір жерге асыққанда такси шақырады. Было 6 девчонок, сейчас не знаю, еще девочку одну новенькую. Рашида Нелюбина қашанда жолаушыларға жылы қабақ танытып, сыпайлықпен сөйлескенді жөн көреді. Темір тұлпарға отырған адам әңгімешіл болса, уақыттың қалай тез өткен байқамай қаласын дейді келіншек. Как правило, это... Кей тұрғындар жұмысында болып жатқан қиындықтармен бөліседі. Тағы бірі жеке мәселелерін айтып жатады. Ондай жағдайда қолымнан келгенше сырласып, пайдалы кеңес беруге тырысамын. Рашида Нелюбинаның жолдасы да жүргізуші болып жұмыс істейді екен. Отау құрғандарына биыл 5 жыл толыпты. Қала айтарлықтай үлкен емес. Жолда жүргенде күніне бірнеше рет күйеуімді көріп тұрамын. Нәзік жанды шақыртудың мереке күндері де көп түсетінін айтады. Сондықтан Рашида Нелюбинада 8 наурызда көлік тізгіндеп, жолаушы тасымалдаумен өткізуді жоспарлап отыр. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Құлағының мүкісі бар спортшылар ел біріншілігінен оралды. Жерлестеріміз ақпанның 26 мен 27 күндері Қарағанды қаласында 15 медаль еншілеген. Байрақты бәсекеде облыс намысын 16 жас қорғапты. Қысқы чемпионаттың жүлдегерлерімен біздің түсірілім тобы да танысып қайтты.
Оқыздардың күнделікті дайындықтары осылай басталады. Алдымен денені қыздыртатын, кейін бұлшықетті созатын жаттығулар орындайды. Оның барлығына спортшылар күніне 3 сағат жұмсайды. Олардың әрқайсысы жеңіл атлетиканың белгілі бір түрінде өзін көрсетіп, енді осы салада шыңдалып келеді. Мәселен, Татьяна Терехова соңғы жарыстардың бірінде қашықтыққа жүгіруден үздік атанған. Тағы 3 қарғып секіруден күміш жүлдеге ие болыпты. Спорттың бұл түріне мені жаттықтыру үшін бағыттады. Жеңіл атлетикамен айналысып жүргеніме 7 жылдай болып қалды. Бастапқы кезеңде өзіме сенімсіз болдым. Кейін жылдар бойғы еңбек өз нәтижесін берді. Қазір түрлі сайыстарға қатысып, міндетті түрде жүлдемен ораламын. Ал Анастасия Соловьева ұзындыққа да биіктікке де секіреді. Соңғы аталым бойынша нәзік жанды жуырда алтыннан алқа тағынған. Ол биіктікке секіруден 130 сантиметрді бағындырып, ұзындыққа қарғудан 4,5 метрді бағындырыпты. Мен осы жерде жаттығып жүргендердің арасында ең үлкенімін. Спортпен айналысып жүргеніме 3 жылдай болды. Қарағанды қаласында өткен тартыста аяғымды ауыртып алдым. Сол себепті алға қойған мақсаттарымды орындай алмадым. Дегенмен алда тағы түрлі дүбірлі додалар бар. Міндетті түрде жеңімпаз атанамын. Ақпанның 26-сы мен 27-сі күндері Қарағанды қаласында өткен тартысқа облыс атынан 16 спортшы қатысып 15 медальмен оралған. Кезекті сайыс маусым айының басында Алматы қаласында өтпек. Ақтолқын Сұлтанхан қызы Жұлдыз Бегермұқанов муниципалдық телеарна. Бүгінге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Ауа райының демеушісі Жукагра дилерлік компаниясы. Эльворти Белинсельмаш зауыттарының ресми холдингінің өкілі Жук Агро делдалдық компаниясы сіздерге К-700 және К-701-ден агрегатталатын Алькор Орион себу кешендерін, қатарлы себу мен отамалы дақылдарды себуге арналған тұқым сепкіштердің үлгі қатарларын, отамалы дақылдар мен топырақты тұтастай өңдеуге арналған қопсықтықтарды, 2 және 4 қатарлы дискілі тырмаларды, тетис сепкіштерін, олардың жинақтары мен қосалқы бөлшектерін, Белорус маркалы тракторларды ұсынады. Дайындаушы зауыт бағалары, жеткізу, кепілді сервистік қызмет көрсету. Біздің мекен-жай Қостанай қаласы Карпышев көшесі 45-4, мұнай өнімдері жанармай қабылдау станциясының қасында. 837-9466, 837-179-11-20, 872-45-333-94.